Сәлеметсіздер ме құрметті тыңдаушылар, бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы қатты модельдер және оны тұрғызу. Автокад бағдарламасында архитектура құрылыс, тұрғын үй, өндірістік ғимараттардың сызбаларын сызу ыңғайлы. Қатты модельдерді құру әдістері, қатты детальді қалыптастыру, тік бұрышты көлденең қима жарты денені қалыптастыру, геометриялық модель құраушыны қалыптастыру, логикалық операцияларды қолдану, біріктіру, алу, қиылысу, жазық объектілерді денелерге айналдыру мүмкіндігін береді. Қатты модель. Қатты модельдерді құру жолдары. Бірінші, қатты примитивтерді қалыптастыру. Екінші, тік бұрышты көлденең қима жарты денені қалыптастыру, логикалық операцияларды қолдану, біріктіру, алу, қиылысу, денедегі жазық объектіні қалыптастыру. Үш өлшемді қатты модельдер бұл автокад және басқа да компьютерлік дизайн бағдарламаларымен жасалған виртуалды объектілер. Бағдарламаның бұл түрлері компьютерлерде 1980-ші жылдардың басынан бастап модельдеу сызықтар мен шеңберлер сияқты бірнеше негізгі фигуралармен шектелген. Бүгінгі күні 3D қатты модельдеу кез келген елестететін нысанды жасай алады. Дегенмен ол әдетте дәл өлшенген ғимараттар мен басқа құрылыстарды жобалау үшін қолданылады. Қатты модель жасауды жаңадан бастаған қолданушылар әртүрлі компоненттер дағдыларына ие болады. Соның ішінде олар модель құратын 3D кеңістігінде қалай орындалатындығын таңдайды. Көлемді модельдеу қажеттілігі үшін интерфейсті оңтайландыру үшін экранның жоғарғы сол жақ бұрышында орналасқан жылдам қол жеткізу құралдар тақтасының үшті негіздері профилін таңдау қажет. Жетілдірілген пайдаланушылар көп функцияларды қамтитын үшті модельдеу режимін пайдалана алады. Негіздер үшті режимінде біз негізгі қосымшасында құралдарды қарастырамыз. Олар 3D модельдеуге арналған стандартты функциялар жиынтығын ұсынады. Солид қатты дене объектілерін және элементтеріне лайық операция қолдан өңдеу саймандары орналасқан. Ашылмалы дізімі бар бірнеше батырма геометриялық денелерді құруға мүмкіндік береді. Куб, конус, шар, цилиндр, тор және басқалар. Объект құру үшін дізімнен оның түрін таңдап, параметрлерін командалық жолға енгізу немесе сызба түрінде салуға мүмкіндік береді. Саймандар қатты дене объектілерін және элементтерін логикалық операция қолданып өңдеу мүмкіндігін береді. Толық үшті жобасын құру әдетте модельдеу, материалдар құру, жарықтандыру, анимация, көрсету және кейінгі өңдеу сияқты кезеңдерден тұрады. Үшті жобасын жасаудың осы кезеңдерінен өту тәртібі мақсатқа және оның күрделігіне байланысты өзгеруі мүмкін. Бірінші модельдеу. Бұл кезеңде объектілер проекциялық терезелерде жасалады. Оларды басқа графикалық пакеттен импорттауға болады. Нысанның параметрлерін басқара отырып, оны түрлендіріп, өзгерте отырып, сайып келгенде қажетті үшті модельді алу керек. Бірнеше модельдеу әдістері бар. Олар көп бұрыштардан, объектілерді қарапайым құрудан бастап, қазіргі заманғы үшті қисықтармен сипатталатын дәл беттерді құру. Екінші, материалдарды құру, көлеңкелеу. Объектілердің пайда болу кезеңі, олардың беттік қасиеттерін орнату кезеңі, материалды редакциялау, оның құрылымын анықтай, сондай ақ жылтырлығы, кедір бұдырлығы, шағыл суы сияқты қасиеттерін өзгертуді қамтиды. Содан кейін қажетті материал көріністегі объектіге қолданылады. Бұл кезеңде жану, атмосфера, фок сияқты арнайы эффектілерді қосуға болады. Үшінші, жарықтандыру. Көлеңкелер мен жарықтандыруды жасау үшін көрініске жеңіл заттарды қосуға, сондай ақ олардың қасиеттерін, түсін, қарқындылығын, көлеңкелерін реттеуге болады. Төртінші, анимация. Құралды қолдана отырып, көріністі нысанды таңдап, содан кейін оны жылжытуға,
айналдыруға немесе әртүрлі кадрлардағы орналасуын көрсетте отырып күрделі қозғалыстарды орнатуға болады. Сондай-ақ анимация эффектісі болатын объектінің параметрлерін бір раз уақыттан кейін өзгертуге болады. Анимациялық эффектілердің көп бөлігі көрініс терезелерінде көрінеді. 5. Көрнекілік көрсету. Анимация дайын болғаннан кейін бәрін көрсете аламыз, яғни көрсету. Әдетте бұл үш өлшемді сурет немесе үш өлшемді бейне жасаудың соңғы ең ұзақ кезеңі болып есептеледі. Суретте анимация құру сайманы арқылы көрсетілген суретті, суретке анимация құру мысалы көрсетілген. Суретте алдымен траекториясын жасап алу қажеттігі көрсетілген анимация құру үшін. Анимация параметрлерін таңдау сұхбат терезесі. Бұл суретте де анимацияның параметрлерін таңдау мүмкіндіктері. Анимацияны анимацияға келтіру бейнені. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.